алты құрлықтағы миллиардтаған адамның біріне бақ, біріне сор болады. Жойылатын мамандықтар мен болашақта ауадай қажет болатын мамандықтарды жіпкетсіздік. Қазақстан билігінің осы тұста азаматтарға қалай араша түсуге тырысатынын да көрдік. Енді өзімізден өтіп өзгелерге зер салайық. Қазір әлемнің алдыңғы қатарлы елдеріндегі сауда ойын-сауық орталықтарына барсаңыз, сіздерді роботтар қарсы алатын болады мінекей. Күзетші де сол, киімілікші де солар, консьерж, вахтер, бәрі-бәрі роботтар. Олар ұйықтамайды, шаршамайды, тамақ ішпейді және жалақы сұрамайды. Тез келген жұмыс берушінің арманы. Бұзылғанды жөндеп тұрсаң болды. Сынақтан сәтті өткен роботтар қандай қызмет атқаратынын және біздің елге қашан келуі мүмкін екенін мәселенің Түркиядағы арнайы тілшісі Айдос Әшім айтады, біз мұқият көрейік. Адамдарды жұмыс орнына машиналардың ығыстыра бастауы 19-шы ғасырда Еуропада басталды. Тіпті сол кезде луддиттер деген арнайы қозғалыс құрылып, жұмыс орындарын сақтап қалу үшін станоктарды қиратып, мемлекет оларды тоқтату үшін әскер қолданған. Міне содан берге 2 ғасырда жұмыс орнында машиналар адамдарды алмастыра бастады. Жыл өткен сайын түрлі гаджеттер мен ақылды технологиялар өмірімізге дендеп еніп, жүздеген мамандық жойылып кетті. Ал былтыр басталған пандемия бұл үрдісті тіпті жылдамдатып жібергендей. Риэлтор, нотариус, туристік агент. Енді бірнеше жылда бұндай мамандықтар болмайды. Бұл әлеуметтанушылардың пікірі. Себебі қазір бұл қызметтің бәрін интернет арқылы алуға болады. Мәселен, құжаттарды электронды үкімет сайтынан ешқандай нотариуссыз тегін әлемнің кез келген жерінде отырып алу мүмкіндігі бар. Көптеген елдерде құжатқа да электронды қолтаңба жеткілікті. Анкара қаласында өзінің шағын туристік агенттігі бар Элиф Коркмазда бұл пікірмен еріксіз келіседі. Осыдан бірнеше жыл бұрын ғана туристік маусым басталатын дәліз көктем мезгілінде жұмыстан басын көтере алмай жанталасып жататын. Билетпен әр бағыттағы турларға тапсырыс үстісіне түсіп жатушы еді деп еске алады. Ал қазір кез келген адам интернет арқылы қонақ үйлермен тікелей байланысып, әлемнің әр түкпіріне үйінен шықпай ақ билет ала алады. 22 жыл осы салада жүрген Элиф қазір кәсібін басқа бағытқа ауыстыруды ойлап жүр. Екі жылдан бергі пандемияда адамдарды онлайн қызмет алуға бірден көшіріп жіберді. Қазір біздің қызметімізді тіпті автобусқа билет алу үшін де қолданбайды. Мәселен, бүгін түске дейін бірде бір билет сатпадым. Енді кәсібімді басқа салаға ауыстырғым келеді. Алайда оған да бірталай қаражат қажет. Осы салада жүрген талай танысым қазір басқа салаға мамандап кетті. Алдағы 20 жылда Еуропада да адамзат істейтін жұмыстың 50%-ын роботтар атқару мүмкін. Бұл қарт құрлықтағы ең ірі консалтингтік компанияның болжамы. Қазірдің өзінде ауруханаларда қолтемірлер азаматтарға ақпаратты қолдау көрсетіп, науқастарды бөлмесіне, басқа да баратын жеріне апарып жүр. Роботтар демалыссыз тәулігіне 20 сағат жұмыс істеуге қауқарлы. Аурухана басшылығы болашақта осындай роботтарды тек қызмет көрсету емес, операция жасауға да пайдалануды көздейді. Еуропада қазірдің өзінде журналист, аудармашы, экскурсия жетекшісі, кітапханашы, бухгалтер сияқты мамандықтарға сұраныс аз. Бельгияның ең үздік оқу ордаларында білім алып жүрген қазақстандық студенттер жойылудың алдында тұрған мамандықтарды оқып, уақыт пен қыруар қаржыны зая кетірмеу керектігін айтады. Мен Назарбаев университетінде робототехника мамандығын оқыдым. Қазір енді Кьюлэйвен университетінде жасанды интеллект мамандығы бойынша магистратурада білім алып жатырмын. Барлығы цифрлық, ақпараттық технологияға көшіп жатқан уақытта осы мамандықтың болашағы зор. Қазір біз Лювеннің медициналық орталығында адамның бет әлпетінің 3D моделін реконструкциясын зерттеумен айналысып жатырмыз. Бұл болашақта медициналық анализдер үшін өте маңызды. Еуропа жоғары оқу орындарында қазір сити фермер, яғни жеміс жидекті балконда өсірудің қыр-сырын үйрететін мамандық пайда болған. Ғаламдық проблемаға айналған климаттың өзгеруіне байланысты тұрмыстық қалдықтардан киім кешек, жиһаз жасай алатын ресайкл дизайнер мамандығын игерем деушілер көп қазір. Бұрынғы электрик энергетиктердің орнын баламалы қуат көздерінен тоқ өндірушілер басатын күнде алыс емес. Бір сөзбен айтқанда, қай сала болса да жоғары технологиялар мен жасанды интеллект адамдарды ығыстырып барады. IT индустриясы өте үлкен бағдарлама ретінде әртүрлі қызмет салаларында қоғамға пайдалы жобаларда жұмыс істеуге болады. Мен өзім әлі жұмыс істеп көрген жоқпын, бірақ индустрияда жұмыс істейтін таныстарыма қарап, бұл игілікті іс деп айта аламын. Ал ресейдегі сауалнама нәтижесінде тұрғындардың басым бөлігі күзетші, вахтер, консьерж, көлік жүргізушісі мамандықтарын қажетсіз деп тапқан. Себебі робот жүргізуші жолда ұйықтамайды, 360 градус айналасының бәрін көріп отырады, сондықтан қауіпсіз. Дегенмен пилотсыз автомобильді өмірге енгізу үшін әлі біраз шаруа істелуі керек. Ал жақында Мәскеудегі көп функционалды орталықта Алекс пен Даша атты екі робот жұмысқа кірісті. Даша. Добрый день.
Как хорошо, что вы обратились ко мне. Қайырлы күн. Маған жүгінгеніңіз дұрыс болды. Менің есімім Даша. Мен әзірге стажермін. Біздің орталық әр тұрғынға жоғары қызмет көрсетуге әзір. Мәскеу туралы айтып берші. Алдағы уақытта үйді бала бағы отырған жасаналардың өзіне ақша төленуі мүмкін. Ресейлік депутаттар үй шаруасындағы әйелдердің жұмысын заңдастыру мәселесін қарап жатыр. Олардың сақтандыру полисі төленіп, жұмысы еңбек өтілінен жазылуы тиіс деп санайды. Ал нәзік жандылардың арасында сұранысқа сай кәсіптерін өзгертіп жатқандар да аз емес. Мәселен, тату жасайтын маман. Портфолио қарап үйренемін дегендер көп. Әсіресе егде жастағылар. Себебі заман өзгерген сайын бұл мамандыққа сұраныс артты. Консультацияға көп келеді. Алатын жалақылары да басқаларға қарағанда анағұрлым жоғары. Адамның дене мүшелерін жасап шығарушы, пилотсыз көліктердің қозғалысын реттеуші немесе цифрлық тәуелділіктен емдеуші. Біздің қоғамға алдағы 10 жылда дәл осындай мамандар қажет болады деп санайды әлеуметтанушылар. Бұның бәрі әрине болжам. Қай мамандықтың қадірі артатынын тап басып ешкім айта алмайды. Бір ғана мысал, осыдан 2 жыл бұрын әлемдегі ең ардақты мамандық миллиондап айлық алатын, журнал бетінен түспейтін футболшы емес, қарапайым ғана дәрігер болатынын талай адам білмеген еді. Ал ғаламдық пандемия бізге дәрігерлер мен медбикелердің қаншалықты қадірлі, қаншалықты қажет мамандық екенін ұқтырды. Айдос Әшімұлы, Нұрсұлу Қасым, Индира Бегайдар, мәселе.